Менің физикалық жағдайым адама? Гу Цзэцин, өз өзіңді ұстасаңшы. Саған алданып қалатындай мен онша аш емес шығармын. Алданып қалатындай дегенің не? Кім кімді сүйді қазір? Цзэцин, сен әлі ұйықтамадың ба? Анашым, оқып бітірген соң жатармын. Қайырлы түн. Жақсы, олай болса мазаламай ақ қояйын. Шық, анам кетіп қалды. Керемет актерлық шеберлік, Гу Цзэцин. Жаңа ғана хайуан сияқты едің, бір сәтте үлгілі бала бола қалдың. Сен шын мәнінде кімсің? Айтшы маған. Гу мырза, мен қалағанымның бәрін айттым. Осы 2 айда біз бір-бірімізге кедергі келтірмейміз. Бүгінгі жағдай қайталанбайды деп үміттенемін. Цин Мусуань, сен маған шарт қоясың ба? Менің қойныма кіргісі келетін әйелдер көп. Не? Жеркенесің бе? Келісім шартта әр тармақ анық жазылған. Гу Цзэцин, сен мені әдейі мазақ қылып күліп тұрсың. Гу мырза, 5 жыл бұрын мен үлкен қателік жасадым, бірақ менің де намысым бар. Ол кезде болған жайт енді ешқашан қайталанбайды.